қазір айналып келгенде енді бұның артында не тұр? Қазір біз осындай қағаз жүзінде қойдық, прагматизм деді, анау деді, бұлардың бәрі міне ертең мына жастарын быт шытын шығарады да су лақтырады да міне. Бірақ оны біз болжап жатқан жоқпыз. Кәдімгі енді не істеу керек? Жаңа енді не істеу керек? Бұл жерде біздің өзіміздің ана ұлттық мұрағатымызды зерттеу керек та. Бұны кәдімгі бұл жаңа ұран түрінде, ой мына тарихи жаңғырту дейді да, қазір тағы не істейді? Министріміз бір шешім қабылдапты, балалардың бәрі мен зираттадым, соған мен квота қоямын деп. Керісінше мен енді өткенде бірді айтып бірге кете береміз, бірақ оны айтып кету керек. Мен барып жаңағы Таразға барғанда кездестім, Тектұрмас атаның басында оқушыларды зираттатып жатыр екен, мұғалім жалаң басып отыр шалбарменен алып келген. Балдар қалай болса солай келген, ана жерде тұрған жақсылық пен жаманшылық, ақ пен қара өзі қатар жүреді. Сол жерде тұрған жұрттың ауруын тастап кеткен, мына шешіп кеткен көйлектерін ана балдарға жалғап беріп жатыр. Міне қазір біздің дін министрінің істегісі келіп отырғаны. Ол деген анау зираттау деген бір біздер үшін дұрыс қой, ол керемет. Ол қандай? Ол тазарып, дәретін сақтап, киім сақтап, үстінде иісінен арылып, үстіндегі ана жүнтіктерін қырып, сөйтіп тазаланып ниетпен барған адамға ол енді зират деген, ол Құран оқылу керек сосын. Ол садақасы берілу керек. Өзінің зираттың әр адамға сай қағидасын біз ата жолында осыны үйретуіміз керек еді. Енді ата жолын қазір ақуысыңдардың бәрі 90% өзі азып кетті, олардың өздері осы білдіріп жатыр. Осындай бәрі дейтін себебіміз, бәрі деп айтуға керек, өйткені сол аққұсыңқылары осының бәрі кезінде керемет халықты оятты, көтерді, соған үлес қосты да, бірақ сол жаңағы өздерінің сират көпірінен құлап қалды, көпірдің тылсымынан. Бұл көпірді салған тек қана ағыл болды да, ағылды иманы жолдасы болсын, ағылы жиі жиі кездесіп тұрамыз, осы қазақ халқына осы көпір салдың үлгісін қалыптасты, бірақ ауыл өзіне ғана көпір сала алды, өзіне ғана тылсыммен сауабымен сала алды. Ол бәрімізге көпір салып берген жоқ, бірақ соның жолын көрсетті да, жолын көрсетті. Осылай салу керек деп жолын көрсетті, соның әрқайсын өзіміз ізденуіміз керек еді да. Оған біз шариғатпен, осы біздің аталар тұрған мирасымен осымен жетуіміз керек. Сөйтіп жолын көрсетті, өзі өтіп кетті, яғни өзі көпірін сақтап қалды. Оған соның өзінде алдыңғы жылы күзде ғана осы басым неге көтерілді деді, миғражға шықтым деді, хабар келді. Енді миғраж туралы да тағы ескертіп кету, қазақта 70 әулие миғражға көтерілген, оның 10-ші ашық түрде, қалғаны біз ана несі 57-сі жұмбақ, оны біз білмейміз кім екенін, бірақ 70 әулие миғражға қазақ халқы бойынша көтерілген, оны да білген. Енді қазіргі бұл жерде елбасымыздың осы дүниесіндегі мына дүние басқарудағы саясатының бәрінде 200-жылдық болды. Яғни 200-жылдық бұл керек болды дүниесінде. Өйткені бұндай жағдайда біз мына әлемнің мына бұл дүние табу барысын өте бір қу, айлакес, алдау бұның бәрінде тұрған тұр ғой. Мысалы шекараны бекітіп болсын, бірін біріне осында 200-жылдық саясатты ұстанды да, яғни өгіз өлмейді, арбасынбайтын жағдай керек болды. Бұл дүниенің ішінде елбасымыздан артық саясаткер болған жоқ, оны әлем мойындайды. Осыны алып шықты қазақ халқын. Дүниелік тұрғыда 200 саясат болмаса, біз мынандай неден әлемнің алдында біз өзіміз қазақ халқы көрсете алмас едік та. Өйткені мынау қазір өзіміздің қазақтың өзі іштегі елбасымызға астана салуға қарсы болды, көп істердің бәріне осы партия құрып алды қарсы болды да, солардың бәрінің ортасын ұстану керек болды да. Олардың бәрін жазалай беруге емес, арасында сол осы 200-жылдық саясат адам ауру қалса да әдет қалмайды дейді да. Енді осы 200-жылдық саясат қазір біз мына рухани жаңғыруымызға ауысып тұр да. Ол болмайды, бұл мына рухани тұрда бұл 200-жылдық ешқашан да жүрмейді. Мінекей бұл жерде мына Ібіліс пен екеуі қатар жүреді да. Ібіліске керек досы. Сондықтан біз жерде қазіргі біздің мына ұлттық сананың коды болуға алып мына латын тілі, оны барып үш тіл мен ағылшын деп соған ауыстырып жібердің өзі осы 200-жылдық та. Ол ешқашан да ұлт адамның сананың коды, ол ділі ғой. Енді сана дегенді туралы ұғымды егер не қылатын болсақ, сана туралы кішкене ашып кетсең, ол сананы енді ол қарап отырсаң, Абай атамыздан артық мен түсіндіре алмаймын. Сананы Абай атамыз 38 сөзбен енді қалай меңгеріп айтып кеткен. Абай атамызбен жазып жатқан өлеңдер, енді менің білетінім сананың маған осы арабының үйреткені, сана төмен етек әйелдердің аяғынан басталады. Яғни мынау әйелдің аяғы жәннатпен жалғанып тұрады, әйелдің жәннат әйелдің табағында дейді. Яғни оны мақалда мынандай бар, еркекке сенгенше екі босағамын сенейін деген бір әйелдердің бір несі бар өзінің. Ол неге екі босаға деп әйелдің мынау екі аяғын айтады.
жанның бәрі аяқтан пайда болады. Сосын әйелдің мынау арай жап дейді, жұмысын қазір шалбары көп бәрін көрсетіп, соны табалдырық дейді, есігі дейді. Міне көрдің ба? Өмірдің, тіршіліктің барлығының есігі осы әйелдің біз осы төменгі жағын белгінеді. Соны етекпен жауып қойған, аяқты құнтап ұстаған, ешқашанда мынау аяқ жалаңаш тобығын көрсетіп жүр деген болмаған. Яғни киім дұрыс болу керек. Киім дұрыс болу керек. Сосын енді ол әйелде әйел тұтастық, мысалы еркекте мына рухани қуат еркек болады, мына жындар әлемдерін еркекте жалғанып тұрады да, әйелдер жалпы мынау сезімменен байланысты. Сондықтан әйелге мына шайтандық дейді ғой, шайтандық мына сезім қуаттары сол көбейіп кетсе, әйел адам өзі қағыс естейді, әйел қағыс естейді деген, қырыққа келгенде әйел қылық шығарады деген осының мақалдардың бірі, қырық үйден тыйым дегеннің өзі әйелдің осы жанды өсіретін әйелдің азамзаттың сарайы ғой, жан әйелден пайда болады, әйелдің қаны арқылы. Сондықтан енді оны ғылымда тағы деген әйелдің оны кейінде мына әулиелер сопылар айтып кеткенде шарап іштім дейді, осындай шарап деген не, оны крецингін ақуыз дейді, соны біз мына ана сүтімен аламыз. Көрдің ба, ананың сүті шарап қой. Кейде айтады ғой, ана мас болып отырсың ба, ана жас балдарға не қылады ғой, мына балдар мына емшектен шығарған, үлкені айқай шығарады, ана емшектің дәмі түсіп алғаннан кейін ол шарап тұрған ол. Сондықтан ол ана онан артық тағам жоқ та, сосын ана емшектен айлықсы келмейді, мына шамалы есі кіре бастаған кезде. Ал енді оны осы белгі біздің санамызда әбден жазылып қалады да, ол саналық қуат қой мінекей. Ол ана сүтімен жазылады санамыз деген. Осы саналық қой, біз анадан ақ сүтімен не алдық, осы санамызда сана болып қалып қояды. Сондықтан қалған енді қазақ мақалында о құдай бала бер, бала берсең сана бер, сана бермесең ала бер деген сөз ол тек балаға ғана айтылмаған, осы бұл әйелге қарап та айтылған да мінекей. Міне әйелдің тәрбиесіне мән беруге, сана әйелдің етегінен. Енді әйелдің етегінен қандай болды? Әйел таза етекті әйелден сол еркекке біз мына ең өте қуатты әйелді 44 рет мына еркекке беретін шара болу керек. Оны крецеген ағуыз деп атаған. Оны алған еркекте өзіне ойлау қабілеті артады, жан кіреді мына денесіне, бүкіл ана несіне, жүйке жүйесіне. Соны ол төсектің ләззаты деп атайды да оны. Бірақ осыны жоғалтып алды да, қазір жағдайда бір бірімен ғашықтық мәнет қандық қуат арқылы бір бірімен қандық арылмасу, соны Құранда айтқан, еркек пен әйелдер сендер бір біріңдердің киімісіңдер деген. Яғни бұл рухани тұрғыда біз бір бірімізге зейнет киімі алсамыз осы түсігі, сосын айтқан еркектер деген әйелдер сендіктерің, егіндіктерің керек кезінде барыңдар деген. Көрдіңіз ба, ол неден туындайды? Сонда әйел егін, еркек соны еркек бақташы, я малын егіндікке жаюшы. Сонда біздің малдық қуатымыз, жындық қуатымыз ғой енді, мал сонан туындайды. Соның бүкіл азығы әйелдерде тұр да. Сондықтан әйелдердің осы қырық үйден қырық тыйым деген осының бәрі айналып келгенде, ол бүкіл мына саналық жүйенің жетені қалай өсіледі? Жете өспей, жете дегенде мына біздің бұл да жетеде айналып келгенде, осы мына сезімдіктен шығарудың бұнда адамда қарсылықтар, иммунитеттер пайда болады да, мына ұяттың. Ұят жетілген кезде барып жете пайда болады. Ұят жетілмей, ұятты қуатты енді біз неге? Біз ұятты қуатты ойлаймыз, мына тек мына киім кисек, не қылсақ деп, мына сонда Абай атамыздың өзі айтқан, ұятты киімнен басталып тұр ғой. Киімнен басталып тұр, бірақ Абай атамыз ол ұятты былай, мына жетені былай түсіндіріп кетті. Ұяттың екі түрі бар депті. Біреу ұят дейді, мынау өзіңнің істегенің ұяласында ішіңнен қызарып кетесің дейді да. Мынауың әбес болды деп. Сондықтан айтқан сөзіңнен ұялу болады, ісіңнен ұялу болады, өзіңнің мына қылығыңнан ұялу болады. Ұяттың осы әр адам өзі ақыл өскен сайын ұяттың өзі өсе береді өзі. Қазір біз де бір бірімізден ұялмаймыз. Енді екінші ұяттың екінші түрі болады, ол деген сен өзің істемей біреудің істегенінен ұялып, ойпырмай мынаны бекер істеді ау деген ұялу дейді. Міне жете деген сол, жетесі бар адам жаңағы қазір енді сен ұялып жүрсің көшеде қыздардың ана істеп жүргенінен, анаға қарап тұрып ұяласың өзің. Совет үкіметі уақытында телевизордан көріп шығара алмай жүргенімізді таңқалатынбыз, таңқалып жаңағы ұялатынбыз. Қазір деген біздің мектепте кезінде тоғызыншы класста сендерге осы мынау не болды, өзі жаңағы дене шынықтыру пәні болатын еді ғой. Дене шынықтыруына бір мұғалім келді де бір кез қыздардың бәрін трикогіңізді, қыздарымыз ұялып сендер кірмеңдер деп ететін да, бізге ана сонымен бірге баскетбол ойнатты да қыздар үйінен, қыздармен бірге. Біз сол кезде сол қыздардың сондай мүшесі, денесін сондай екен деп өзіміз ұялатынбыз қарауға ыңғайсыздан. Көрдіңіз ба, ол енді осының бәрі не, осы ұятты қазір осының бәрі ұяттың бәрін жоғалтып алдық та, біз ұятсыз деп Еуропаға сіңіп бара жатырмыз, сіңіп та, сонан біз жете жоқ. Мен қазір
қарап отырсам сол қазіргі жастар бірақ деген ол деген норма оларға yeah. ол деген ұялмайды өйткені деген ол ұялу керек екенін білмейді одан енді ол мүмкін солай айтса мен қазір мысалы мен қаншалықты санам бар екенін мен оны құдай біледі бірақ саналық жетемін енді жетемнің толықтығына өзім сенемін себебі мен еще анау басындағы таздық мына шаш тұтқан нәрсе дулати сәбекші мен ұяламын да ойпырма ертең масқара зиратқа барған кезде қаншама ғұламалар қаншама осы жақсы кісілер өтіп жатыр да өмірден енді бірақ қарап отырсаң солардың шаштарын жайып тұрған неғып тұрған басы жалаң басып тұрған зираттың басында қойып қойған соларға қарап ұяламын ертең бұнда қоғам емес ертең уақыт өтеді мынаған балдарымыз бәрі ұялатын міне қоғам осындай болды ау деп шындығында мына елбасымыз үшін мен ұяламын да жалаңбас жүріп кәдімгіғана мен ұяламын мына ділдің кодын алтыда сендер жоқ деп мынау бұл ағылшын тілі болады бұл үш тілменен не қыламыз біз сосын біз латын қарпін ауыстырамыз деп көрдің ба сонда елдің бәрін соған біз осымен айналысып жүргенде тағы 5-6 жылымыз жоғалтамыз түбі бірақ халық рухани оянады да осыны 25-ші жылға шейін ауыстыр 25 жыл жоғалттық қой соны кеше айта алмай отыр ғой 2025 жылға шейін ауысу керекпіз енді қараңыз енді осының рухани жаңғыруды рухани жаңғыру бұл енді үлгісін енді елбасы енді мен бастап отырмын деп елбасымыз қателеседі рухани жаңғыру қазақта басталып кеткен ауылдың кезінде сол кезде басталды неге ол рухани жаңғыру деген не мынау батаменен ел көреді жаңбырменен жер көреді дейді сол кезде біздің халқымызда мынау жаңбырдың қуаты болды өнім дұрыс болды мынандай қарапат суапат деген болған жоқ әулиелер сөйлей бастады халық сол хикмет қазір сол аруақты жынмен оны дұрыс қой енді шатыстырып отқанның өзі себебі не біздің қазір мәсхабты алды да ханафи сендерге көпір салып көрген мәңгілік деді оны бұзып салу оның жол жоба деген бәрін ұмытты құдайдан уақи аян деген бәрін ұмыттырды алды да енді мешітке діннің бәрін қамап қойды да енді айтады енді осы сендер тура кеше елбасымызды шақырып алып енді қара орамал тартқандармен күресу болды да сонда қарап көрдің ба бұл да тағы бұл 2 жылдық саясат енді анау қара киім бізде болған жоқ болған жоқ мейлі қара киім болсын болмасын бірақ не нәрсеңді әуелі ақылды адам қазіргі таңда бізге не зиян келеді да не зиян бүгінгі таңда саған не зиян келеді сен соны әуелі қарсылықтарды жойып алмай сен енді қарсылықтарды жойып алмай онан да жоғары тұрған нәрсеменен күресу деген ақымақтық та қазір біз орамал тартқандармен күрескеннен көрі осы анау тұрған жалаңаштықпен күресуіміз керек еді да қайта халықтың бәріне орамал тартса ана өзінен жоғалып кетеді да анау қарамал ақ орамалдардың ішінде тұрып анау қарамалды өзінен өзі ерсі көрініп тұрады өзіне өзі мына көп орамалдардың ішінен солай кіріп кетсінші дұрыс қазақтың кимешегін киген норман сол кезде ананың өзі ұялатын болады оған енді тағы не бұл жерде рухани жаңғыруды елбасымыздың ұмытып отқан әуелі елбасымыз өз әулетін рухани жаңғыртуды ойласа екен да өзінің бақыт қандай болады ертең ұрпақтарының ертең артындағы ана қыздарының анау тұрған өзінің балдарының ұрпағы қандай болады мынаны міне мен қазір сол елбасын уайымдаймын да үлкен қауіп төніп тұр осы қазір отырған кешегі ана үш жазушының өзі өздерінің бақытын таппағандар бақыт не екенін себебі неге бөрікті бөрік намысын қорғайды дейді қазақ бір ақ ауыз сөзбен мына бөрікті бола алмай еркек ешқашан да бақытты бола алмайды намыс деген ол ар яғни арыңды сен таппай сен ешқашан да енді анандай жалаңбас жүріп адам аян ала алмайды уақиға жолмайды сен жолға көпір сала алмайсың сайрат көпіріне бассызсың яғни айтқанда міне осындай жағдайда тұрып біз тереңгі ана жағын ойлап та қазір оралап ой рухани жаңғыратын болдық деді енді тағы да тағы кеше бекжан деген ағайымыз мына жалшына отыр мен осы абылай ханның несі орындалды абылай хан атамыз қазір осыдан 80 шақырым жерде жатыр бұны қазір енді қазір ол осы білімді қауым түсінбейді өйткені өйтіп жете жоқ жетенің бәрін мына білімге айырбастап жіберген білімді қазір біз жете қылып алдық қазір біздің табайық та сол енді табайық та мен соны сұрадым сөйтсем халықтың үштен бірі ояну керек содан кейін жаңағы ақсақ темір атамыздан рұқсат керек дейді яғни абылай хан ақсақ темір атамызбен байланысты болып тұр мен соны сұрадым енді тағы енді латынға не ұлтты біз қаншама қаражат жұмсалады халықтың көңілі бөлінеді мына шынымен өзінің рухани жаңғырудан теріске бұрылып кетеді да яғни осы латынменен аумасам деп біз сөйтіп жүріп қайта рухани төмендетеміз ділдің кілтін жоғалтуға мына үлкен халық қасқырып келе жатыр да мен соны айтқанменен құдай айт деген мен түсінетін адам жоқ енді бұның тағы не мен халқы осы мырза жігіттер болса шынымен осы жетесі бар осы латыннен қалып мысалы бақытжан сағынтаев
маған хабар келді, ол біліп отыр, түсініп отыр, осы латынның теріс екен. Бірақ ол енді өзінің ұстазы ғой, елбасына қарсы шыға алмайды ешқашан, айта алмайды. Сондай исполнительдер ғой, сондай санаулы азаматтар бар да, тоғыз азаматтар осы латын тілінің бұны қазаққа қасірет әкелетінін түсініп отыр да, үлкен шығынға түсіретінін, бірақ латын қарпіне ауысудан. Бірақ оны айтуға айта алмайды. Оны біз айта аламыз, өйткені бізге қызметте ештеңе де керек жоқ та, біз Құдайдың қызметіндегі адамбыз. Сонан енді оның тағы менен сұраттым ғой, енді осыны бұл халықтың бұдан қандай біз енді дәлеліміз жоқ қазір шынында айналып келгенде. Соны дәлелді қалай тауып береміз дегенде, ол бұрынғы күнде отырар кітапханасында кітап бар дейді, кер жазумен жазылған, осы кирилицамен. Бұл сонда орыстар кер жазуын меңгермей тұрып, соны бұрынғы замандарда біз қазақта жазылған кітап бар екен. Кер жазу, ол көне отыр кітапханасында, несінде дейді, жерінде дейді, таулы жатыр дейді, үлкен бір неде дейді. Бірақ енді дейді, оны таба алмайсыңдар дейді. Өйткені оған кілтті дейді, кілтті дейді, оны қалай табудың жолын дейді, Сығанақ қаласында бар дейді. Сығанақтың қазір қазып жатыр ғой. Енді соны осы біз жерде сонымен қаражат бөлінсе, мүмкін Россиядан шақыртармыз. Россия мүдделі болып тұр ғой. Мысалы орыстарға қазір Путинге хат жазатын болса, біз осы кер жазудың таңбаның тарих мұрағатын танып, қазақ достан біздің елбасымыз мынандай ісін тоқтата аламыз десе, Путин бірінші қол қояды да, бір жүгіреді, қаражат та бөледі. Сығанақ қасында біз енді сол қай маңды қазу керек, қай жер деген біз соны аруақтардан сұрап көрсетер едік та, соны тездетіп, соны қазып, соны кілтін алу керек та, сол көне отырардағы сол кітапты шығару керек та, сосын осыны нүкте қою керек та бірден. Сонда кер жазу деген қазақтық екен. Енді бұның ар жағында мұның, бұл кітап теріге жазылған, біз отырар кітапханасында тұр да. Отырар кітапханасын білем, бірақ оның рұқсаты әзір берілмейді. Кезінде маған айтқан, елбасыға ғана айтарсың деген, оңаша деген. Бірақ енді оңаша да айтуға мен нем жоқ та, қазір жағдайда айта алмаймын мен. Ал мен оны тілімнен ешкім тартып алмайды.